Бүгін Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің шұғыл отырысында Ливан азаматтарына қарсы жасалған әрекеттерді айыптау мүмкін. Бұл туралы таңертең студиямызбен байланысқа шыққан саясаттанушы Жанат Момынқұлов айтты. Өйткені тыңшылық пен барлау соғысында тың технологиялар қолданылына бастады. Бірнеше жыл бұрын бұлттар арасына жасырынып әуеден соққы бере алатын дрондар пайда болса, енді қашықтан мобильді құрылғыларды жару секілді тетіктер іске қосылды, дейді сарапшылар. Операциясы толық сәтті аяқталмады. Өзінің әскерінің моральдық рухын көтеру үшін және өзінің түсіп қалған беделін арттыру үшін осындай операцияға барып отыр. Яғни Иран, Хизбулла және Израиль екі жақтан бір-біріне қоқаңлық көрсету. Енді қазір Хизбулла өзінің жауабын да дайындамақ. Бұдан бұрын білесіздер, Хамастың лидерлері осы Иранда өлтірілген болатын. Қысқаша айтқан кезде шиеленіс барған сайын артып бара жатыр.